Екінші модульдің үшінші бөлімінде біз минералдардың қасиеттерін және тау жыныстарының жіктелуін қарастырдық. Осы төртінші бөлімшеде тау жыныстарының жіктелуін қарастыру жалғасады. Сонымен қатар табиғи тас материалдарының қасиеттері қарастырылады. Ұсақталған жыныстар, механикалық шөгінділер, температураның күрт өзгеруінің, су мен желдің әсерінен брекчер, конгломераттар, құмдар және тағы басқалары, магмалық және басқа тау жыныстарының механикалық бұзылуының ірі өнімдері. Олар опырылған бастапқы жыныстың жеке түйіршіктерінен тұратын борпылдақ қоспа. Бір қатар жағдайларда борпылдақ қоспалар әртүрлі табиғи заттармен бірігіп, осылайша қатты жыныстар пайда болды. Сазды жыныстар. Жаңа минералдық түрлерге өткен аналық жыныстардың силикат және алюмосиликатты минералдарының терең химиялық түрленуінің дисперсті өнімдері. Хемогенді химиялық тұнба, минералды заттардың сулы ерітінділерінен тұндыру кезінде оларды кейіннен нығыздауға және цементтеу, доломит, магнезит, гипс және тағы басқа арқылы түзілетін тау жыныстары. Метаморфтық немесе модификацияланған тау жыныстары жер қыртысының қалыңдығында жоғары температура, жоғары қысым және басқа факторлардың әсерінен шөгінді немесе магмалық жыныстардың айтарлықтай өзгеруі нәтижесінде пайда болды. Бұл жағдайларда минералдардың қайта кристалдануы оларды балқытпай жүріп өтті. Бұл бастапқымен салыстырғанда түзілген тау жыныстарының тығыздығының жоғарылауына ықпал етті. Әдетте метаморфты тау жыныстары тақта тас құрылымына ие, бірақ бастапқы жыныстардың құрылымын сақтай алады. Мысалдар: тақта тас, филит, мәрмәр, хлоритті сланцтар, тальтты сланцтар, амфиболит, кварцит, гнейс. Табиғи тастан жасалған материалдардың қасиеттері. Табиғи тастан жасалған материалдардың физикалық, механикалық қасиеттерінің әр түрлігінің арасында әдетте тығыздық, су күші, аязға төзімділік ерекшеленеді. Олардың құнына сәйкес олардың сапасы бағаланады және сорттарға бөлінеді. Құрғақ күйдегі тығыздығы бойынша тас материалдар ауыр және жеңіл болып бөлінеді. Сығылу беріктігі бойынша келесі сорттарға бөлінеді. Ауыр тас материалдар үшін 10-нан 100-ге дейін, ал жеңілдер үшін 1-ден 20-ға дейін. Мұздату циклдеріндегі аязға төзімділік дәрежесіне сәйкес тас материалдар үшін 10-нан 500-ге дейін сорттар белгіленген. Жол төсіміне өнеркәсіптік ғимараттардың еденіне арналған тас материалдарға қосымша талаптар ұсынылған. Табиғи тас үшін сыртқы түрі, түсі және құрылымы үлкен маңызға ие. Тау жыныстары белгілі бір тас материалдары мен бұйымдары үшін үлгі сынауларының сыртқы түрін бағалаудың нәтижелері бойынша, сондай-ақ пайдалану жағдайларын ескере отырып таңдалады. Табиғи тасты алу және өңдеу әдістері түпкілікті өнім түріне қиыршық тас, қаптау тақтайшалары, қабырғалары тастар, тағы да басқа және тау жынысының қасиеттеріне байланысты. Тас өңдеу өнеркәсібінде тау жыныстарының келесі классификациясы қабылданған: қатты,
Тау жыныстары олардың құрамында қаттылығы 6-дан 7-ге дейін болатын минералдар. Орташа. Бұл жыныстардың минералдарының қаттылығы 5-ден аспайды. Жұмсақ қаттылығы 2-ден 3-ке дейін салыстырмалы түрде шағын жыныстар тобы. Тас пен қиыршық тасты жарылғыш әдіспен тау жыныстарын өңдеу арқылы алады. Жарылыстан кейін пайда болған тау жыныстарының сынықтары қажетті мөлшерге дейін ұсақталып, фракцияларға бөлінеді. Қаптау бұйымдарын кейіннен өндіру үшін тас өндірілетін карьерде жарылғыш әдіспен тас өндіруге жол берілмейді. Өйткені бұл жағдайда тас жарылып, аралауға жарамсыз болады. Әрлеу және қабырғалық бұйымдар тау жынысының құрылымын бұзбайтын әр түрлі механикаландырылған әдістермен өндірілген тастан алынады. Өндірудің нақты әдісін таңдау негізінен өндірілетін тау жынысының қаттылығына байланысты. Осы төртінші бөлімде тау жыныстарының жіктелуі, табиғи тас материалдарының қасиеттері және жасанды конгломератты материалдар өңдеу әдістері қарастырылды. Бесінші бөлімде табиғи тастан жасалған материалдар мен бұйымдардың түрлері қарастырылады.